саламатсыздар ма? Мен Каскеева Гүлжан Нағашбаевна, Ақтөбе политехникалық колледжінің химия пәнінің оқытушысымын. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы оттекті органикалық қосылыстар. Оттекті органикалық қосылыстар деп молекула құрамында көміртегі мен сутегіден басқа оттегі атомы кіретін қосылыстарды айтады. Оттегі атомы функционалдық топ деп аталатын химиялық қасиеттерін анықтайтын атомдар тобының құрамына кіреді. Оттекті органикалық қосылыстар жіктеледі. Спирттер мен фенолдар, альдегидтер мен кетондар, карбон қышқылдары, жай және күрделі эфирлер және көмірсулар. Біздердің тоқталатынымыз спирттер. Спирттер деп молекулаларында функционалдық топ OH гидроксил тобы бар органикалық қосылыстарды айтамыз. Спирттер үш топқа жіктеледі. Бір атомды спирттер, көп атомды спирттер, ароматты спирттер. Бір атомды спирттер молекула құрамында бір функционалдық топ, яғни OH тобы бар органикалық қосылыстар. Көп атомды спирттер диолдар, триолдар және тағы басқалары бөлінеді. Диолдар, яғни молекула құрамында 2 гидроксил тобы бар, триолдарда молекула құрамына 3 гидроксил тобы кіреді. Ароматты спиртке фенолдар жатады. Біздер бүгін қарастырамыз қаныққан бір атомды спирттерді. Қаныққан бір атомды спирттер деп молекула құрамында 1 гидроксил OH тобы бар спирттерді айтады. OH гидроксил тобы қаныққан көмірсутектер, яғни алкандардың құрамында 1 сутегі атомының орнын басқандықтан қаныққан бір атомды спирттер деп аталады. Олардың жалпы формуласы CnH2n+1OH немесе ROH. R деп отқанымыз алкандардың радикалдары, метил радикалы, этил, пропил және тағы басқа радикалдарын орнына қойып ала аламыз. Спирттер атауына сәйкес алкандар атауына ол жұрнағы жалғанады. Бұл спирттердің халықаралық атауы. Немесе тарихи атау бойынша сәйкес радикалдар атауына спирт сөзін қосамыз. Мысалы, метил радикалына гидроксил тобын қосатын болсақ, метил спирті немесе метанол. Этил радикалына OH тобы қосылатын болса, этанол немесе этил спирті. Пропил радикалына гидроксил тобы қосылатын болса, пропил спирті немесе пропанол 1. Гидроксил тобы егер бірінші көміртекке байланса, бұл пропанол 1 болады. Егер гидроксил тобы екінші көміртекке байланса, бұл пропанол 2 болады. Көміртек қаңқасы қай жаққа гидроксил тобы жақын, сояқтан бастап номерленеді. Бір атомды спирттердің гомологты қатарын қарастыратын болсақ, бұл жерде біріншілік спирттер алынған, яғни бірінші көміртек қаңқасына OH гидроксил тобы байланысқан. Ол жұрнағы жалғанады, сәйкес алкан атауына көміртек қаңқасында бір көміртек қаңқасы болғандықтан бұл метанол халықаралық атауы. Тарихи атауы метил спирті. Екі көміртек қаңқасы болғандықтан этанол немесе этил спирті. Үш көміртек қаңқасына гидроксил тобы байланысқандықтан пропанол пропил спирті. Төрт көміртек қаңқасына гидроксил тобы байланысқан бутанол бутил спирті. Және бес көміртек қаңқасына гидроксил тобы байланысқандықтан амил спирті немесе пентанол. Енді спирттердің изомерисін қарастырайық. Спирттерге изомерия қандай түрі тән? Біздерге белгілі көміртек қаңқасының изомерисі. Сонымен басқа, бұларда спирттер молекуласында функционалдық топ болғандықтан, функционалдық топ орнының изомерисі де бар екен. Осыған мысал келтіретін болсақ, функционалдық топ орнының изомерисі, мысалы, бутанолды қарастыратын болсақ, бутанол 4 көміртек қаңқасын діземіз. Гидроксил тобы орналасқан көміртектен бастап көміртек қаңқасы номерленеді.
бірінші көміртекке байланысқандықтан бұл бутанол бір немесе біріншілік спирт деп атады. Функционалдық топ гидроксил топ өзінің орнын ауыстыра алады. Ол екінші көміртекке байланысқандықтан бұл бутанол 2 немесе екіншілік спирт. Енді көміртек қаңқасының изомерисіне мысал келтіретін болсақ, бутанол изомерисін қарастыратын болсақ, негізгі ұзын тізбекте бутанол 1, ал екіншіде осы төрт көміртек қаңқасын өзгерттік. Негізгі тізбекте 3 көміртек қаңқасын қалдырамыз да, төртінші көміртекті радикалды бүйір тізбекке байланыстырамыз. Екінші көміртекте мына радикал есте бәріңізге белгілі, метил деп аталғандықтан 2 метил, негізгі дізбек 3 көміртек, сондықтан 2 метил пропанол 1 болады. Осылай басқа да спирттердің изомерисін жазуға болады. Изомерлерін жазуға болады. Так, спирттердің енді алынуы. Спирттердің ең маңыздысы бұл этанол. Өнеркәсіпте этанол өндіру көлемі бойынша басқа өнімдердің ішінде бірінші орында тұр. Осы этил спиртін өндірісте алудың кең тараған жолы бұл гидратациялау реакциясы, яғни этиленге, қанықпаған көміртек этиленге суды қосу нәтижесінде этил спирті алынады. Бұл реакция жылу бөлі жүргендіктен экзотермиялық реакцияға жатады. Келесі метил спиртінің алуын қарастырайық. Метил спиртін негізі ағаш спирті деп атайды. Ертеректе ағаш спиртін ағаш сүрігін құрғақ айдау арқылы алатын болғандықтан метил спиртін ағаш спирті деп атаған. Так, қазіргі кезде оны қоспа синтез газ қоспасына алады. Бұл синтез газ көміртек, эквивалентті көміртек оксиді мен сутектің қоспасы. Сонымен қатар этил спиртін крахмалы бар қанцаттары органикалық бөлшектер ферменттер әсерінен ашығанда түзіледі. Көмірсу глюкоза ашығанда этил спиртін алуға болады. Сондықтан бұны спирттік ашыту деп атайды. Нәтижесінде этил спирт алынады және көмір қышқыл газы бөлінеді. Так, физикалық қасиеттерін қарастыратын болсақ, метанол мен этил спирті, метил спирт мен этил спирті суда өте жақсы еритін, өздеріне тән иісі бар, түсі сұйықтықтар. Негізі метил спиртінен көміртек бірден 11-ге дейінгі спирттердің бәрі сұйық заттар болып келеді. 12-ші көміртектен бара, бұлар жоғарғы қатты спирттер. Яғни молекулалық масалар артқан сайлар, олар қайнау қату температуралар өзгеріп отырады. Так, енді бұл физикалық қасиеті ол. Енді химиялық қасиетін қарастыратын болсақ, ең бірінші химиялық қасиеті спирттер құрамына кіріп тұрған функционалдық топ гидроксил тобының реакцияға қатынасуы. Белсенді металдармен әрекеттескен уақытта металдар гидроксил тобындағы сутек газын ығыстырып шығарады, нәтижесінде тұз түзейді. Бұл тұздар алкоголяттар деп аталады. Мына жерде метил спирті берілді. Белсенді метал натримен әрекеттескен уақытта натрий метилаты түзеледі. Натрий сутекті ығыстырып, сутек газ ретінде ығысып шығады. Так, келесі реакция бұл галоген сутектермен әрекеттесу. Бұл реакцияда гидроксил тобының орнын галоген басады. Нәтижесінде бром этан алынады. Келесі реакция бұл этил спиртінен суды бөлу арқылы этиленнің алынуы. Бұл жерде суды бөліп алуға бұл реакцияға күкірт қышқылының қатысуымен жүреді. Күкірт қышқылы өзіне ылғалды сіңіріп алғандықтан нәтижесінде этилен алынады. Төртінші бұл жануы. Барлық органикалық заттар сияқты этил спирті де жақсы жанады. Нәтижесінде көмір қышқыл газы мен су түзіледі,
Кезген органикалық заттың бәрінде өнім бірдей. Естеріңізде олар CO2 мен H2O бөлінеді. Әрине сосын көп мөлшерде жылу бөлінеді. Келесі қасиет бұл тек қана спирттерге тән қасиет. Спирттердің екі молекуласы бір-бірімен өзара әрекеттесу нәтижесінде жай эфирлер деп аталатын органикалық қосылыстар түзеді. Жай эфирлер дегеніміз молекулалары оттек атомы арқылы байланысқан органикалық заттар, қосылыстар. Яғни мына жерде екі этил спирті бірімен бір әрекеттескен уақытта су молекуласы бөлінеді. Бірінші этил спиртінен сутегі атомы бөлінсе, екінші этил спиртінен гидроксил тобы. Нәтижесінде су бөлінеді, диэтил эфирі түзілінеді. Яғни екі радикалдар оттегі атомы байланысқан. Сондықтан эфир сөзін қосамыз. Диэтил эфирі. Бұл ең көп кездесетін химиялық қасиеттерін біз қарастырдық. Енді қолданылуы. Жаңа айтты, қолданылатын саласы өте көп. Бұл жерде енді ең көп қолданылатын саласы көрсетілген. Мына жерде метил спирт әрине ерткіш ретінде қолданылады. Сірке қышқылын алуда қолданылады. Пластмассалар алуда қолданылады. Сонымен қатар отын ретінде. Сонымен қатар этил спирті де еріткіш ретінде, құмырсқа қышқылын алуда, отын ретінде, тамақ өнеркәсібінде, парфюмерия, медицина және тағы басқа саласы, қолдану саласы өте көп. Так, енді бұл спирттердің адам ағзасына келетін өзінің зиянды әсерлері де бар. Мысалы, метил спирті өте улы зат. Оның аз мөлшерінің өзі адамды соқырлыққа алып келсе, 50 метрін көп мөлшерде қолданған уақытта ол өлімге де әкелуі мүмкін. Так, этил спирті де аздаған мөлшері адам ағзасының ми қыртысына тежеу туғызып, ағзаны сусыздандырады, оны уландырса, үнемі адам қолданған жағдайда адам миының жұмысы нашарлап, цирроз ауруына соқтырады. Яғни адам ағзасына келтіретін зияны өте көп екен. Бұл туралы қосымша материалдарды өздеріңіз қарастырып, қосымша конспект дайындаңыздар. Яғни спирттердің адам ағзасына, этил спиртінің адам ағзасына зияны деген тақырыпта. Келесі енді тапсырма орындаймыз. Мына тапсырмада халықаралық атаумен атайсындар. Ол үшін не істейміз? Негізгі көмірте қаңқасын тауып аламыз. Қай жерде гидроксил тобы жақын сояқтан бастап көмірте қаңқасын номерлейсіндер. Бүйір дүзбектің орнын көрсетесіндер. Мына жерде енді балдар CH3 болу керек. Мына жерде қате кетіп қалыпты. Сосын гидроксил тобының орнын көрсетесіндер. Мысалы, мынада міне 3 көмірте қаңқасы байланысқан. Гомологты қатарда үшінші бізде пропан болатын болса, гидроксил тобылғандықтан ол жұрнағын жалғаймыз, пропанол болады, орнын көрсетеміз, яғни мына бүйірдүзбекті көрсетеміз. Бүйірдүзбек екінші көміртекте тұр, яғни екі метил, пропанол екі болады. Себебі гидроксил тобы екінші көміртекке байланысқан. Дәл осылай барлығы осы көміртектерді атап шығасындар. Бұл бірінші тапсырма. Так, келесі тапсырмада құрымдық формуласын жазасындар. Яғни, міне атау берілген бутанол, бутанол, яғни бұл төрт көміртек қаңқасы, гидроксил тобы нешінші көміртекке байланыстырсыңдар, 2-ге. Сонда бутанол 2 болады. Құрымдық формуланы салған уақытта көміртектің валенттілігін сақтай отырып, формуланы жазамыз. Так, келесі тапсырмада осы заттарға атау береміз, құрамын қарастырамыз да, бір-біріне гомолог болатын көмірсутектерді тауып аламыз. Сонымен үйге тапсырма, так, лекцияны толық конспектілейміз, жаңа берілген тапсырмаларды орындаймыз, сосын модульға кіріп, модульдағы тапсырманда орындаймыз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.